Бірінші лиганың чемпионы атанған Қызылжар құрамасы марапаттарын алды. Оқушылар сарайында футболшыларды ұлықтау рәсімі өтті. Бапкерлер, дәргерлер мен клуб әкімшілігі де назарсыз қалмады. Салтанатқа отандық футбол федерациясының өкілдері және аймақ басшысы Құмар Ақсақалов қатысты. Өңір жетекшісі тарихи жеңістен кейін командаға көрсетілетін қолдаудың күшейетінін жеткізді. Өткен алдағы маусымда Қызылжар премьер лигада өнер көрсетпек. Марапаттау барысы Саят Ермектің репортажы. Қарашаның үші жексенбі. Теріскейлік футбол тарихына бұл күннің алтын әріптермен жазылары сөзсіз. Маусымның шешуші кездесуін Қызылжар сенімді жеңіспен аяқтап, бірінші лиганың жеңімпазы атанды. Бұл белесті жергілікті клуб бірінші рет бағындырып отыр. Қазақстандық футбол қаһармандары міне отыр шыны керек. Маусымды олар сәтсіздеу бастады, бірақ чемпион ретінде аяқтай білді. 17 жеңіс, 2 сәтсіздік, ал 7 кездесуде тең есеп. Жалпы саны 26 ойында 58 ұпай жинап, Қызылжар турнирлік кестенің басынан көрінді. Бұл жетістіктің артында қажырлы еңбек жатыр. Конечно, обидно, что началась сезон так. Әрине, маусымды жақсы қарқынмен бастауға болар еді. Бірақ қазір бұл маңызды емес. Бастысы нәтиже емес пе? Бас бапкері біздің алдымызға міндет қойды. Команданың әрбір мүшесі оны орындауға тырысып бақты. Сәтті өнер көрсетеміз десек, осындай ауыз біршілік алдағы маңызды маусымда да сақталуы тиіс. Бұл алтын оңайлықпен келген жоқ. Жеңіске қол жеткізу үшін бапкерлік құрам бар күшін салды. 30 адамды жаттықтыру оңай емес. Әр ойыншының өз мінезі бар. Ойыншылардың мүмкіндіктері де әртүрлі. Команданың жұмысын бір арнаға тоғыстыру үшін жарты жыл жұмсадық. Көріп отырғандарыңыздай нәтижесі керемет. Алдағы маусым Қызылжар үшін аса маңызды болмақ. Келер жылы жергілікті команда отандық үздік клубтармен ұйық тірестіріп, премьер лигада ойнайды. Бүгінгі қуанышты біз алғашқы қадам деп түсіну керекпіз. Өйткені ұзақ жолда ол алғашқы қадам. Бірінші лигада жақсы ойын көрсету ол бірінші қадам. Ал премьер лигаға шығып, сол жерде жақсы ойын көрсету ол екінші қадам деп айтар едім. Сондықтан келесі жылы да осы жақсы ойынды көрсетіндер міндетті түрде. Сүйікті клубының жеңісі жанкүйер Бекжан Жамбетовті де шексіз қуантты. Қызылжардың қарасайдағы бірде бір ойынын ол себепсіз босатқан емес. Әр матчта тамаға қарлыққанша айғайлап қолдау көрсетіп, Бекжан ағаның сөзінше тарихи жетістіктен кейін жергілікті клубтың тынысын кеңейтер кез келді. Ең алдымен қаржылық тұрғыда. 11 кісі ғана ойнамайды ғой. Біз бәрімізді түгел стадионға барсақ, біз 12-ші кісі боламыз. 12-ші футболист боламыз. Сол 12-ші футболистің арқасында деп ойлаймын жігіттердің жеңгендері. Олар маған бірнеше рет айтты да. Бәріңізге де шақырамын. Келіңдер, бірінші ойыннан бастап келіңдер. Қаржылай қолдау арта түспек. Аймақ басшысы уәде берді. Со своей стороны мы поддержим команду в финансовом плане. Құмар Ақсақаловтың бұл сөздерін залдағылар үлкен қошеметпен қарсы алды. Ал енді ең маңызды сәт. Бірінен соң бірі қызылжарлықтар маңдай термен еленген алтын медальдарын тағынуда. Клубты тарихтағы алғашқы жетістікке жетелеген бас бапкер Әли Әлиевке алқаны облыс әкімінің өзі табыстады. Ал бұл Қызылжардың бірінші лига чемпионы екенін дәлелдейтін басты марапат. Оны қолға алғанда футболшыларымыз қуаныштарын жасыра алмады. Ұлықтау рәсімі аяқталған соңда тарасуға ешкім асықпады. Футболшылар жанкүйерлері мен туғандарынан құттықтаулар қабылдап фотоға түсіп әлек. Алда оларды бірер айлық демалыс күтіп тұр. Бұл аралықта бірқатар ойыншылардың басқа командаға ауысуы әбден мүмкін. Өзгеріссіз әрине болмайды. Ал жаңа құрам бекітілген соң Қызылжар отандық премьер лигадағы ойындарға әзірлікті бастамақ. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.